Армысыз құрметті көрермен, эфирде бас назарда бағдарламасы. Жыл соңына дейін Алматының Алатау ауданындағы Алғабас және Ақбұлақ шағын аудандарындағы жолдарға орташа жөндеу жұмыстары аяқталады. Ауданның автобус паркі де толығымен жаңартылған, мегаполистің өндірістік бөлігінде тағы нендей жұмыстар атқарылуда. Қандай әлеуметтік нысандар жетіспейді? Оның орнын толтыру үшін нендей шаралар қолданылып жатыр? Бүгінгі бас назарданың тақырыбы осы сұрақтардың аясында өрбімек. Ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Нұрсұлтан Мырзатай, Алатау ауданы әкімдігінің көріктендіру бөлімінің бас маманы. Коммуналдық шаруашылық бөлімінің бас маманы Алмаз Кеңесбай. Және Алатау ауданы әкім аппаратының әлеуметтік сала бөлімінің басшысы Ләйла Оразбаева. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Енді әңгімеміздің әлқисасын жалпы қазір Алатау ауданында қандай шаруалар атқарылып жатыр, сол жөнінде толық ақпар бере кетсеңіздер. Содан бастасақ. Қазіргі уақытта бізде Алатау ауданының аумағын білесіздер. Ол жаңадан құрылған аудандардың қатарына жатады. Қазіргі уақытта су және кәріз желілерімен қамтамасыз ету бойынша жұмыстар жүргізілуде. Атап айтсақ, 5 шағын ауданда, ол Боралдай, Қарасу, Шаңырақ 1, Әйгерім 1-2 және Алғабас шағын аудандарында. Сонымен қатар жаңа жол құрылысы Алғабас шағын ауданында жүріп жатыр. Орташа жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Жаңа өзіңіз айтып өткенде Ақбұлақ, Алғабас шағын аудандарында. Сонымен қатар бізде мынау ағымдағы жол жөндеу жұмыстары 35 көшеде жүргізілді. Және де жыл соңына шейін бұл бағытта жұмыстар ары қарай атқарыла беретін болады. Ләйла ханым, енді Алатау ауданы әкім аппаратының әлеуметтік сала бойынша бөлімінің басшысы ретінде сіздердің салаларыңызда қандай тың ақпараттар бар, жаңалықтар бар, өзгерістер бар? Енді әлеуметтік салаға келетін болсақ, бірінші мектептен бастайық. Өйткені біздің аудан өте көпбалалы отбасылар орналасқан және халқы тығыз орналасқан үлкен ауданның бірі болып саналады қазіргі уақытта. Бізде қазіргі уақытта 28 мемлекеттік және 3 жеке меншік мектеп бар. Жылдың басында мектеп орнының тапшылығы 7000-нан асса, міне бүгінгі күнде биылғы оқу жылында бізде 3 жаңа ғимарат, үлкен ғимараттар, 4800 орындық мектептер, 3 мектеп қолданысқа берілді. Ол Нұркент ықшамауданында 1800 орындық, Мәдениет ықшамауданында 1500 орындық және Томирис ықшамауданында 1500 орындық заманауи талапқа сай өте керемет ғимараттар оқушыларымызға пайдалануға берілді. Сонымен қатар осы Томирис ықшамауданындағы мектеп қазақша орысша аралас мектеп болғандықтан ол жерде мектеп автобусы да ұйымдастырылды. Мынау кішкене алыс орналасқан Нұркент, Мәдениет, Саялық шамауданынан қатынайтын балаларды сол үш автобус балаларды сабаққа келіп, үйлеріне тасып, тасымалдау жұмысымен айналысады. Ал көріктендіру жағы қалай болып жатыр? Алатау ауданында жаңа айтып өткеніміздей жаңадан Алматы қаласына қосылған аудандардың бірі болып табылады. Сол себепті бізде көріктендіру жағы онша қатты дамымаған болатын. Сол себепті 2020 жылдан бастап бізде көріктендіру жұмыстары өте қарқынды жүруде. 2020 жылдан бері қаратай бізде 60-тан астам инфрақұрылымдық жоба жүзеге асырылуда. Оның әрқайсысы балалар ойын алаңын салу, спорт алаңын және демалыс алаңдарын салу болып табылады. 2020 жылы 16 жоба іске асырылды, 21 жылы 36 жоба іске асырылды, биыл да 36 жоба іске асырылып, бүгінгі күні жаңағы қолданысқа берілу сатысында тұр. Сонымен қатар жаңағы Алматы қаласы аумағын көгалдандыру мақсатында 2019 жылдан бастап Алматы қаласы бойынша 1 000 000 ағаш отырғызу жоспарланған. Соның 19 жылы 176 мың ағаш отырғызылды. 20-21 жылдары 128 мың ағаш отырғызылып, қазіргі күні сол жасыл желектерді күтіп баптау бойынша жұмыстар жүргізілуде. Енді жалпы аудан халқы 100% ауыз сумен толық қамтылған деп айта аламыз ба? Егер қамтылмаған болса, оны шешу жолдары қалай жүріп жатыр? Қазіргі уақытта біздің Алатау ауданының халқының 80% ғана орталықтандырылған ауыз сумен қамтамасыз етілген. Қалған 20% ол жеке компаниялар, немесе мынау су ұңғымалары, жеке су ұңғымаларының есебінен қамтамасыз етілуде. Қазіргі уақытта жаңа айтып өткендей, су мен кәріз желілерінің құрылысы жүргізіліп жатыр. Жаңа айтқан 5 шағын ауданда жүріп жатыр. Өткен жыл, яғни айтатын болсақ, ол жоба жүзеге асырылып бітетін болса, ол жағдайда 13 мыңнан астам үй, жеке тұрғын үй сумен қамтамасыз етілетін болады. Оған бір 2 жылдың төңірегі керек, яғни 24 жылға шейін Алатау ауданы толығымен 100% ауыз сумен қамтамасыз етілетін болады.
Жақсы, судан бөлек кей шағын аудандарда кәріз жүйесі де өзекті болып тұрған белгілі. Атап айтсақ, Қарасудағы жағдай. Мәселе қалай шешілмек? Қазіргі уақытта кәріз желілері бойынша аудан аумағында 32 кәріз сорғы станциясының құрылысы жүргізілуде. Соның ішінде жаңа өзіңіз айтқан екі сорғы станциясы Қарасу шағын ауданында, Шаңырақта бар, Айгерім шағын ауданында. Және одан бөлек бір қатар шағын аудандарда осы кәріз сорғы станцияларының құрылысы жүргізілуде. Бұл кәріз сорғы станциясы бізге не үшін керек деген сұрақ та. Бұл жерде басқа аудандармен салыстырғанда біздің ауданымыз андай ойлы қырлы болып келеді. Яғни ойлы қырлы болып келгендіктен кәріздің желілері бірден ағып кете алмайды. Жаңа ақпасулар бірден ағып кете алмайды. Сол үшін біз осындай жаңағы кәріз сорғы станцияларын салу жаңағы қажет болып тұр. Бұл жұмыстардың аяқталу мерзімі шамамен айтқан кезде 2024 жыл. Тағы да сол 2 жылдың төңірегінде аудан толығымен кәріз орталықтандырылған кәріз желілерімен қамтамасыз етілетін. Енді жаңа Ләйлә ханым айтып өттіңіз ғой, мектептер салынып жатыр деп. Ал жалпы мектеп жетіспеушілігі бар ма ауданда? Жаңа айтып өттім ғой, жыл басында бізде 7000-нан астам мектеп орын жетіспеушілігі болған. Енді осы жаңа берілді бізде 3 мектеп биылғы оқу жылына, және де сонымен қатар 3 мектеп салынса да әлі жетіспеушілік бар ма қазіргі таңда? Әрине бар. Жетіспеушілік бар, өйткені бізде бала өсімі өте көп. Аудан бойынша біз бала туу жағынан алдыңғы қатардамыз. Жетіспеушілік әрқашан болады, бірақ сонымен қатар атақ айтып өтетін бізде міне осы 1-ші қарашаға Нұркент ықшам ауданында 1500 орындық мектеп қолданысқа беріледі. Және жылдың аяғына дейін бізде Дархан ықшам ауданында 1500 орындық жаңа мектеп ол да қолданысқа беріледі деп жоспарлануда. Сонымен қатар бізде Саялы 2 ықшам ауданында 550 орындық мектеп құрылысы басталды. Және Зерделі ықшам ауданында 550 орындық мектеп жаңағы құрылыс монтаждау жұмыстарына дайындық жұмыстар жүріп жатыр. Енді ол да келесі жылы құрылысы басталады деп жоспарлап отырмыз. Егер осындай мектептер ашылса, енді жетіспеушілік азаяды деп ойлаймын. Біздің енді аудан керемет 5-7 мектеп құрылысы біздің ауданда жүріп жатыр. Ал ауданда медициналық қызмет көрсету сапасын жақсарту үшін нендей шаралар атқарып жатсыздар қазір? Енді біздің ауданда 5 мемлекеттік және 3 жеке меншік мемлекеттік тапсырыспен емханалар жұмыс жасайды. Медицинаның енді қол жетімді болу үшін бізде тағы атап өтетін, мысалы, Саялы 2 ықшам ауданында және Қарасу ықшам ауданында отбасылық амбулаториялық кешендер соғылу жоспарланған. Келесі жылы құрылысы басталады деп отырмыз. Күніне бір ауысымда 200 адам, күніне 400 адам қабылдайтын сондай мекеме ашылады. Рекреациялық аймақтар келесі пайдалануға берілмек екен. Жоба қалай жүзеге асып жатыр, қандай жұмыстар атқарылды? Сол жөнінде біз. Рекреациялық аймақтар бойынша айта кететін болсақ, бізде 2020 жылы жұмыспен қамту жол картасының аясында Қарасу шағын ауданында бір рекреациялық зона пайдалануға берілген болатын. Сонымен қатар қазір Алматы қаласының экология және қоршаған ортаны қорғау басқармасы тарапынан 3 аймақты абаттандыру бойынша жоба дайындалуда. Бүгінгі күні олар экспертизасын алып, келесі жылға бұйырса ақша қаражаты бөлінсе, келесі жылы құрылыс жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлануда. Ол Өжет, Көкқайнар және Зерделі шағын аудандарында жүргізілетін болады. Бұйырса келесі жылдың соңына дейін пайдалануға берілетін болады. Қала аудандарында жиі кездесетін мәселелердің бірі ол иесіз жатқан желілер. Сіздердің аудандарыңызда осындай қанша иесіз желі анықталды және бұл ретте қандай шаруаларды жүзеге асырып жатырсыздар? Жаңа айтып өткендей, аудан жаңадан құрылып жатқан аудандардың қатарында 10-15 жылдың шамасы енді ғана болып жатыр. Онда иесіз желілер жалпы басында ашылған кезде өте көп болатын. Қазіргі уақытта олардың қазір саны азайды. Осы жақында берген біздің Алматы қаласы мемлекеттік активтер басқармасына біз өткізген тізімнің ішінде Теректі, Томирис және де Самғау шағын аудандарындағы иесіз желілерді бердік. Сонымен қатар Қарасудағы жарықтандыру жүйесі, электр желілері және де бірқатар су және кәріз желілері бар. Жалпы олардың саны өте азайып келе жатыр.
Bir mesele var, ol jañağı kosalkı stansiyalar, sol kosalkı stansiyaların iyileri, tırgındar, onu beruden bas tartıp oturgan bir qatar jeliler var. Ol Теректі шағын ауданында. Ол бойынша қазір тұрғындармен жұмыс жүргізіп жатырмыз. Оның да мәселесі бір жақын арада шешіліп қалады деп деген сенімдеміз. Қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Түсініктеме жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жаңағы біз аудан тарапынан басқармаларға өтінімдер беріп жатырмыз. Осы жерлерге жаңағы қайта құру жұмыстарын, жөндеу жұмыстарын жүргізіп, ары қарай қаланың коммуналдық балансын алуға қажеттілігі бойынша жаңағы жұмыстар беріп жатырмыз. Енді бүгінгі таңда қалада пәтер иелері кооперативі мәселесі өте өзекті болып тұр, өткір болып тұр. Шағымданатын халық саны да көп. Енді қазір аудандарыңызда қанша үй әлі пәтер иелері кооперативіне қарайды, қанша үй мүлік иелері бірлестігіне ауысып үлгерді? Жалпы айтқанда 528 үй жаңа формаға көшті. Оның ішінде 107-сі жаңа мүлік иелерінің бірлестігі, 187-сі ол жай серіктестік ретінде құрылды. Қазіргі уақытта ауданымыздағы 225 тұрғын үй әлі пәтер иелері кооперативінің құрамында отыр. Ол бойынша жұмыстар қазір жүргізілуде. Осы жылы, келесі жыл, осы екі жылдың ішінде толығымен көшу жоспарланған. Енді ол мәселе бір жағынан аудан әкімшілігіне тікелей қатысты емес. Ол тұрғындардың өзіне байланысты. Біз тұрғындармен түсініктеме жұмыстарын Алматы тұрғын үй басқармасы мен бірге бірлесіп жаңа түсініктеме жұмыстарын, жиналыстарды үнемі өз жаңағы біздің кестеміз бар, жұмыс кестесі, сол жұмыс кестесіне сәйкес өткізіп жатырмыз. Егер ниеттілер сол тұрғын үйде көп болса, жалпы жұмыс қалай жүреді? Мысалға, сіздер түсіндірме жұмыстарын жүргіздіңіздер, белгілі түрде бәрі бірден соған көшуге өз рұқсатын бермеуі мүмкін ғой. Мүмкін, мүмкін. Иә. Сондай жағдайда қайтпек керек, қалай жұмыс істейсіз? Ондай жағдайда жаңағы тұрғындардың 50%-дан асқан жағдайда, немесе 4/3 бөлігінен асқан, 4 асқан жағдайында, онда сол мүлік иелерінің бірлестігіне көшетін болады. Яғни тұрғындардың көпшілік бөлігі қолдайтын болса, онда ол жаңа формаға көшетін болады. Бұл жерде жаңағы негізінен аудан әкімшілігінің немесе басқа да мемлекеттік органдардың міндетті түрде ол жиналысқа қатысуы немесе оны түсіндірме жұмыстарын жүргізу деген қажеттілігі жоқ бұл жерде. Тұрғындар өздері жиналыс өткізіп, өздерінің арасында жаңағы дауыс беріп, солай көше берсе болады. Ортақ келісімнің арқасында жаңа форматқа көшуге мүмкіндік бар дейсіз ба? Жақсы, енді абаттандыруға тағы бір мәрте тоқталайықшы. Алдағы жылдары болсын, не болмаса кейінгі жылдарда болсын, саяжайлар орын тебуі мүмкін бе ауданда? Жаңа саяжайлар, жаңа форматтағы саяжайлар болса да? Жаңа форматтағы саяжайлар келетін болсақ, бізде жаңағы жасыл экономика басқармасының тарапынан Зерделі шағын ауданында бір саябақ орын тебеді. Ол келесі жылдың соңына шейін іске асырылады. Одан бөлек жаңағы біздің өзіміздің ағымдағы жөндеу жобаларымыз бар. Ақбұлақ шағын ауданында жаңағы абаттандыру, көріктендіру жұмыстарын жүргізіп, жаяу жүргіншілерге қолайлылық туғызып, сол жерлерден тағы да саяжайлар саламыз деген жоспарымыз да бар. Одан бөлек тағы да халық қатысатын бюджет бағдарламасы бар. Сол жерге халықпен түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, жаңағы жобаларын жасауға көмектесіп, есептеулеріне көмектесіп, қазіргі кезде өте қарқынды жұмыстар жүргізілуде. Халық қатысатын бюджет туралы айтып кеттіңіз ғой, енді қанша жоба мақұлданып, қанша жүзеге асты қазіргі таңда, және де қанша қаржы бөлінді бұл жобаға? 2022 жылы қазіргі уақытта бізге 204 жоба келіп түсті аудан тұрғындарының тарапынан. Соның ішінен біз эксперттік комиссиямен қарап, ішінен 168 сәйкес келетін жобаларды дауыс беруге жібердік Алматы қаласының тұрғындарының дауыс беруіне. Соның ішінен бүгінгі күні 28 жоба өте көп дауыс жинап, бүгінгі күні жаңағы келесі жылғы құрылысын салуға жіберілді. Алдағы уақытта бюджеттік өтінімдер салатын болады. Жобалардың жалпы құны 1 миллиард 300 миллион теңге. 1 миллиард 300 миллион Алматы қаласы бойынша Наурызбай ауданында және Алатау ауданында ғана сондай қаражат бөлінеді. Басқа аудандарға 800 миллион теңгеден қаражат бөлінеді. Біздің аудан жаңадан құрылған аудан. Абаттандыру, көріктендіру жұмыстары аз жүргізілген болғаннан кейін бізге сәл болсын кішкене көп қаражат беріп, сол жұмыстарды қарқынды жүргізудеміз. 2021 жылы 1 миллиард 300 миллион ақша қаражат бөлінген болатын. Одан кейін халықтардың, тұрғындардың жаңағы
дауыс беруге активностимиз ғой. Көп болуына байланысты қала әкімдігі тарапынан тағы да шешім қабылданып 500 миллион теңге тағы да қосымша ақша берілді. Сол жобалар бүгінгі күні іске асырылуда. Оның 26-сы уже бүгінгі күні бітіп пайдалануға берілді. Қазіргі таңда 10 жоба іске асырылуда. Осы қараша айына дейін барлығын бітіріп қолданысқа береміз деген жоспарда бар. Жана өзіңіз айтып өттіңіз ғой, соның ішінде оза шыққаны 28 жоба көп дауыс жинаған деп. Сол 28-дің ішіндегі ең көп дауыс жинаған жобалар қандай? Халық көбіне қандай жобаларға дауыс береді, қандай жобаны қажет етеді? Біздің ауданда жаңағы туу көрсеткіші көп, балалардың саны көп болғаннан кейін қазіргі таңда ең көп қажеттілік балалар ойын алаңы. Балалар ойын алаңы ең көп дауыс жинаған шаңырақ бір ықшам ауданы, Қарасу ықшам ауданында және Ақбұлақ ықшам ауданында мыңнан аса дауыс жинады халық тұрғындар. Бізде осы 2-3 жылдың ішінде халықтың жаңағы талпынысы өте ілгеріге дамып кетті. 2019 жылы бізде 3 жоба ғана жүзеге асырылған болатын. Ол кезде дауыс саны 100-ге де жеткен жоқ, жалпы саны. 2021 жылы 5000-ға жуық дауыс жинадық жалпы жобалардың саны бойынша. Қазіргі жылы жобаның жалпы дауыс саны 6000-7000-ға шейін көтерілді. Бірақ енді жобаның жаңағы дауыс саны көптігіне байланысты біздің сумамыз белгіленген 1 миллиард 300. Соған сәйкес келетін жобаларды және сумаға кіргенше барлығын кіргізіп, келесі жылы Алла қаласа көктем мезгілінде жұмыстар басталатын болады. Ол жерде тұрғындар, әр жобаның авторы бар, ол жерге дауыс берген адамдар бар. Жоба басталған кезде келіп тұрғындар өздерінің ұсынысын айтады, бізге мынандай зат керек, мынандай зат керек, осын салып беріңдер деп. Біз жобасын жасауға және құрылысын сапалы және уақыты бітуіне өзіміз көмектесеміз, басқасында боламыз. Тұрғындардың келісімімен, тұрғындардың айтқан нәрсесін барлығын салып береміз. Биылғы жылы жұмыстар солай аяқталды, қазір көп тұрғындарымыз соған алғыстарын білдіруде. Жұмыстың қарқындылығына. Енді ол құрылыстардың барысы кезінде тұрғындардың барып онымен танысуына мүмкіндік бар ма? Мүмкіндік бар. Жобаның авторы аудан әкімдігіне және эксперттік комиссияға аптасына бір рет фото, суреттер және видео жіберіп отыруы міндетті. Жобаның бекітілген талаптарына сәйкес жобаның басқасында автор өз болуы керек. Ешқандай кейін келеңсіздіктер туындамас үшін авторына да сондай міндеттемелер жүктелген. Және де сонымен қоса біз өзімізде көріктендіру бөлім мамандары жоба басталған уақыттан соңына шейін, аяқталған уақытқа шейін сол жерде тұрғындармен келісіп жұмыстарды жүргізіп солай істейміз. Барлық жұмыстар солай жүргізіледі. Жақсы, түсінікті. Енді Ләйла ханым, сізге мынандай сұрақ. Аудандағы өзекті әлеуметтік мәселе қандай? Ең өзекті. Өзіңіз де айтып өттіңіз, біз жаңағы туу көрсеткіші жағынан ілгері дамып, алдын қатарда тұрған аудандардың біріміз деп. Иә, сол айтып өткендей, біздің ауданда бүгінгі күнде ешқандай аурухана жоқ, бірақ бүгінгі күнде сол бойынша жұмыс жүргізілуде. Зерделі ықшам ауданынан жер телімі анықталды. Сол жерге 500 орындық аурухана соғу жұмысы қазір жүргізіліп жатыр. Оның ішінде диагностикалық бөлімі болады, оңалту бөлімі болады, сонымен қатар 50 орындық босану бөлімі болады. Ең өзекті мәселе сол, бізде біздің аудандарына көп қабатты үйлердің көп соғылуына байланысты және ішкі сыртқы көші-қонның көп болуына байланысты осы ең басты сұрақ аурухана деп ойлаймыз. Өйткені ауданда аурухана болмағандықтан біздің ауданның тұрғындары қаланың ішіндегі ауруханаларға келуге мәжбүр. Енді алдағы уақытта бұл сұрақта шешіледі деп ойлаймыз. Мәдени тұрғыдан да аудан халқының дамуы өте өзекті. Осы тұрғыда қандай шаралар атқарылады? Мүмкін қандай да бір апта сайын демалыстарда концерттер ұйымдастырасыздар ма? Жоқ әлде жаңағы егде жасқа келген азаматтарымыз үшін белгілі бір жиындар өтіп тұра ма? Осы жайында айтып берсеңіз. Енді біздің ауданның аумағында Алатау дәстүрлі театр орналасқан. Сол дәстүрлі театрда күнделікті қойылымдар қойылады. Оған ауданның бір күні, мысалы бүгін жұма күні, бір күнінде тегін бізде мынау әлеуметтік қосал топтар, мүгедек бала асырап отырған отбасылар, қарттарымыз бар, соларды ұйымдастырып аптаның бір күнінде сондай қойылымдарға тегін
қойылымдар қойылады, я соны ұйымдастырамыз біз аудан әкімдігі тарапынан. Сонымен қатар спорттық жарыстар, қазір мынау қарттар қазан айы, қарттар айы, сол қарттар айлығына сәйкес бізде әр бір ықшам ауданда спартакиадалар ұйымдастырылып жатыр. Көркем өнерпаздар конкурсы болады. Енді қазір осы айда біз қарттарды құрметтеп, сондай-сондай іс-шаралар өткізудеміз. Жақсы түсінікті. Енді тағы бір мәселе, халықты көгілдір отынмен қамту мәселесі, сіздердің аудандарыңызда қалай жүріп жатыр, қанша бүгінде аудандарыңызда қосылмаған үйлер бар? Қазіргі уақытта біздің ауданымыз 99%-ға газ желілерімен қамтамасыз етілген. Дегенмен 40 аудан аумағында 40700 жеке тұрғын үй болса, соның 428-і жаңағы газбен қамтамасыз етілмеген. Яғни оның ішінде 314 магистральды газ құбырларымен қамтамасыз етілмеген. Ал қалған бөлігі әртүрлі себептермен жаңағы қосылмаған. Ол жаңағы көбінесе бұл кісілердің жағдай төмен отбасылар қосылуға мүмкіншілігі жоқ болғандықтан олар осылай көгілдір отынға қосыламай отыр. Аудан әкімшілігі тарапынан жаңағы инвесторлар тарту арқылы және Қазтрансгаз акционерлік қоғамы мен бірлесіп жаңағы көмектер көрсетілуде. Осы әлеуметтік осал топ өкілдеріне жаңағы газ кіргізіп беруге, ары қарай пешін орнатып беруге сондай көмектер қарастырылуда. Дегенмен биыл ол кішкене тоқтап қалды. Аудан қалалық әкімшілік тарапынан қазір тағы да ол жоба қарастырылуда. Енді алдымызда қылышын сүйреп қыс келе жатыр. Аудандарыңыз жылу маусымына толық дайын ба? Қанша үй орталықтарындырылған жылу жүйесіне қосылмаған және оларды қосу жұмыстары қалай жүзеге асып жатыр? Қазіргі уақытта біздің ауданымыз жылу маусымына толығымен, яғни 100%-ға дайын. Барлық үйлер промывка системы дейді ғой. Жүйелерді тазарту жұмыстары жүргізілген. 65 бізде тұрғын үй, көппәтерлі тұрғын үй мынау жылу орталықтандырған жылу желілеріне қосылмаған. Бірақ ол желілермен, ол тұрғын үйлермен біз қазір жұмыс істеп, яғни олар да толығымен қазір дайын. Дайын, иә. Демек, қысқа дейін толыққанды дайында үлгереміз дейсіздер. Иә. Дәлел ханым, жаңа қоғамдық көліктер жөнінде айтып өттіңіз. Қоғамдық көлік дегенде жаңа балаларға арналған автобустар, яғни мектепке апаратын. Сол жөнінде айтып беріңізші, бұл не жоба, қанша баланы қамтиды? Осы биылғы жылдан бастап мектеп автобусы деген пилоттық жоба Алматы қаласы бойынша енгізілді. Сол пилоттық жобаға сәйкес бізде қала бойынша 29 мектеп анықталды. Сол 29 мектептің ішінде Алатау ауданында жаңа мен атап өткен 3 автобустан бөлек тағы да 3 мектепке балаларын таситын автобустар болады деп жоспарланып отыр. Ол біздің 152 мектеп Ұлжан ықшам ауданының мектебіне. Сол маңайдағы Ұлжан 1, аржағында Тархан, Байбесіктен сол мектепке қатынайтын балаларды таситын автобус болады. Және 156 мектеп, ол Қарасу ықшам ауданынан Өжет ықшам ауданындағы мектепке балаларды таситын. Және бізде 204 мектеп, ол Саялыда орналасқан жаңадан ашылған мектеп, ол мектепке де Дарабоз, Алмалы тұрғын үй кешенінен, Зерделден, 13-ші ықшам ауданнан көп балалар қатынайды, сол балаларды таситын автобустар енгізіледі деп пилоттық жобаға енгізіп отыр. Демек, бұл автобустар үйден алып кете ме, жоқ әлде белгілі бір аялдамаға балалар жиналады? Иә, аялдамалар болады, бекітілген сол аялдамаға балалар жиналып тұрады. Сол жерден балаларды алып мектепке келеді. Сабақтары біткеннен кейін әр баланы өзінің аялдамасына қайтадан апарып түсіреді. Мектептің алдынан алып кетеді? Мектептің алдынан алып кетеді. Жақсы, түскі ауысым болсын, таңертеңгі ауысым болсын, барлығын қамтып үлгереді ғой? Иә, екі ауысымда жұмыс жасайды бұл автобустар. Бірінші, екінші ауысымның балаларын толығымен қамтамасыз етеді. Жақсы, енді аудандағы жарық мәселесіне тоқталсақ, қаншалықты жарықтандырылған аудан, қай жерлерде жетіспейді, осы жөнінде айтып кетсеңіздер. Алатау ауданында жалпы 730 көше бар, толығымен есімдері берілген. Бүгінгі күнде сол 730 көшенің 85% жарықтандырылған.
Атап айта кететін болсақ, 2020-19 жылдары 413 жарықпен толық қамтамасыз етілмеген көшеге жарық шамдарын салу жұмыстары жүргізілді. Содан кейін қала басшылығының тапсырмасына сәйкес жарықпен толық емес қамтамасыз етілген, яғни жартысына ғана орнатылған немесе переулок дейді ғой бізде. Кішкентай ғана көшелер жарықпен қамтамасыз етілмеген. Солардың бәрін анықтау бойынша жұмыс жүргіздік. Алматы қаласының энергетика және сумен жабдықтау басқармасымен бірлесіп, содан кейін 2020-21 жылдары басқарма тарапынан жобалау сметалық құжаттама жасалынды. Барлық Алматы қаласы бойынша жарық шамдарын салу бойынша қазіргі уақытта Алатау ауданында 513 жарықпен толық емес қамтамасыз етілген көше анықталған. Бүгінгі күні басқарма тарапынан 100-ден аса көшеде жарық шамдарын салу жұмыстары жүргізіледі. Ол 2022 жылдың соңына дейін, 2023 жылы қалған 400 көшеге бұйырса ақша қаражаты бөлінсе, жарық шамдары орнатылып, Алатау ауданының аумағы 100%-ға жарықпен қамтамасыз етілетін болады. Ал арық жүйелер қалай болып жатыр қазір ауданда? Алатау ауданы жалпы ең төменде орналасқан аудан болып табылады, аудандардың қатарында болып табылады. Сол себепті жоғары орналасқан аудандардың барлығынан бізге су ағып келеді. Біздің аудан арқылы ағып өтіп, өзендерге қосылады, болмаса Габион каналдарына қосылады. Сол себепті Алатау ауданының аумағында су басатын үйлердің де саны көп. 2020 жылы 3 мекенжай бойынша төтенше жағдайдың алдын алу мақсатында арық жүйесін, жол желісін, тротуарын барлығын салып берді. Себебі мектептердің алдында көктем мезгілінде, күз мезгілінде өтуге мүмкіншілік жоқ, мектепке кіруге мүмкіншілік жоқ болғаннан кейін сонда ең маңызды деген нүктелерді анықтап 2021 жылы 3 мекенжай бойынша жұмыс жүргіздік. Қазіргі күні Алматы қаласының экология және қоршаған ортаны қорғау басқармасы тарапынан 50 шақырым болатын арық желісінің құрылысы жүргізілуде. Оның ішінде жаңағы ең маңызды деп тапқан 8 көшеміз бар. Сол көшелер бойынша қазір жұмыстар қарқынды жүргізілуде. Себебі қазір күз мезгілі келе жатыр, жаңбыр болады, қар болады, тағы да су басады деген сияқты. Одан бөлек тағы да көктем мезгілінде, күз мезгілінде әртүрлі мекенжайлар анықталады. Себебі бір көшеге арық салған сайын келесі жаққа барып, келесі үйлерді су басуы мүмкін. Көктем мезгілінде тағы да 11 мекенжай анықталған болатын. Жаңағы экология және қоршаған ортаны қорғау басқармасы тарапынан төтенше жағдайлар болдырмас үшін тағы да 50 шақырымнан бөлек 11 мекенжай бойынша арық құрылысын жүргізу және жаңағы арық жүйесін тазалау немесе қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Ол 11 мекенжай бойынша жұмыстар 2022 жылдың соңына шейін аяқталады деп жоспарлауда. Ал 50 шақырым болатын арық желісін 2023 жылға дейін ұзартып, жыл соңына дейін бітіреміз деген жоспарымыз да бар. Жақсы, енді жалпылама түрде Алатау ауданы жаяу жүргіншілерге жағдай жасалған аудан деп айта аламыз ба? Яғни тротуарлар болсын, жаяу жүргіншілер өткелі болсын. Қазіргі уақытта жалпы үлкен көшелердің барлығында жаяу жүргіншілерге арналған жолдар жасалған. Дегенмен ішкі шағын аудандар дейміз, сол шағын аудандардың ішкі жақтарында кіші көшелерге жаяу жүргіншілер жолдары өте қажет. Атап айтатын болсақ, 90 шақырымға жуық жолдың құрылысы қажет. Бұл бойынша біздің аудан тарапынан Алматы қаласы қалалық мобильдік басқармасына қазіргі уақытта өтінім дайындалуда. Жылдың соңына шейін ол өтінім берілетін болады. Келесі жылы басқарма тарапынан сол жұмыстар, құрылыс жұмыстары қарастырылатын болады. Сонымен қосып айта кетсем, Алатау ауданында магистралдық көшелер дейміз ғой. Иә, иә. Райымбек көшесі, Рысқұлов даңғылы деген сияқты көшелерде жолдың үстінен өтуге мүмкіншілік болған жер үсті жаяу жүргіншілер өткелдері қарастырылған. Алатау ауданы бойынша 19 жаяу жүргіншілер өткелі бар. Бүгінгі күні бірақ 19-дың ешқайсысында лифттер мен жаңағы көтергіш құралдар ешқайсысы жұмыс істемейді. Оған себеп жаңағы әрқайсысына әртүрлі әлеуметтік желіден де көріп жатамыз ғой, жұмыс істеп тұрған кезде ол лифтлер негізінде жаңағы мүмкіншілігі шектеулі адамдарға арналған. Бірақ біздің жаңағы тұрғындарымыз сол лифтлерге толып отырып алып, аяқ қолы салып өзі жүре алатын адамдардың барлығы отырып алып, солай жаңағы вандалдық
іс-қимыл дейміз ғой. Солар жаңа құртылып кеткен. Қазіргі таңда 19-ның ешқайсында лифттер жұмыс жасамайды. Сол себепті аудан әкімдігі тарапынан 2018 жылы жобалау сметалық құжаттама жасаған болатынбыз лифттарды қайта қалпына келтіру бойынша. Қазіргі күні Алматы қаласының экономика басқармасы тарапынан қаржы бөлу сұрағы қарастырылды. Қаржы бөлінген жағдайда осы жылы жаңа конкурс ойнатамыз. Мердігер мекемені алып 2023 жылы күрделі жөндеу жұмыстарын жүргіземіз деген жоспарымыз да бар. 2023 жылдың соңына дейін 19 жаяу жүргіншілер өткелінде лифттер жұмыс істеп, мүмкіншілік шектеулі жандарға жаңа лифттің кілттері табыс етілетін болады тұрақты түрде қолдану үшін. Осы ретте тағы қосып кететін нәрсе бар екен. Момышұлы көшесінің бойында биылғы жылы 4 тұрғындар тарапынан өте өткір қажет болған 4 бағдаршам орнатылды. Және де жаңағы бұл бір жағынан тұрғындардың жай жүргіншілердің жақсы жаңағы қалыпты жүруіне және де қауіпсіздігін қамтамасыз етуге кәдімгідей жақсы әсерін беріп жатыр қазір. Жақсы, рахмет, құрметті қонақтар. Бүгін студияға келіп, ауданда атқарылып жатқан біршама жұмыстармен таныстырғандарыңыз үшін, алтындай уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте таныстырып өтейін. Бүгін бізде қонақта болған Алатау ауданы әкімдігі көріктендіру бөлімінің бас маманы Нұрсұлтан Мырзатай, Алатау ауданы әкімдігі коммуналдық шаруашылық бөлімінің бас маманы Алмас Кеңесбай және Алатау ауданы әкім аппаратының әлеуметтік сала бөлімінің басшысы Ләйлә Оразбаева бізде бүгін қонақта болды. Көп-көп рахмет. Ардақты ағайын, осымен бас назарда бағдарламасы өз мәресіне жетті. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Қайраттарыңыз қажымасын.